сәлеметсіздер ме? Мен Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші F сынып оқушысы Амангелдіқызы Фариза боламын. Қазіргі болып жатырған жағдайларға байланысты, уақытымызды тиімді пайдалану үшін әрі зерігудің алдын алу үшін мен сіздерге өзім оқыған кітаптардың бірін ұсынғым келіп отыр. Ол Қасым Қайсеновтың 1961 жылы жазылған «Жау тылындағы бала» атты шығармасы. Бұл шығармада 10 жасар қазақ баласының соғыс алаңында қалай тірі қалғандығы жайында айтылады. Бұл кітап маған есімен ұнады. Мен бұл кітапта әрі күлдім, әрі жыладым, әрі қуандым. Кішкентай ғана серіктің аман қалуын тілеп, кітапты әрі қарай қызға оқи бердім. Бұл кітаптың қысқаша сюжетіне келер болсам, 10 жасар серік анасы Жамалмен бірге Украинада жұмыс жасайтын майор әкесіне демалысқа барады. Бірақ сол демалысында соғыс басталып кетіп, әкесін соғысқа шақырады да, анасы мен баласы елге қайтып келе жатырған уақытында жау автоматтары мен танкіден атылған бомбаларының әсерінен анасы көз жұмады. Кейін сол жерде олардың танысы болған, бұрыннан көршілес болған жақын достары Анна мен оның кішкентай баласы Борис серікті танып, оған қолғабыс беріп, аман қалуына көмектеседі. Олардың барлығының Украина елінен қалай Қазақстанға аман есен жеткенін білгіңіз келсе, осы кітапты соңына дейін оқыңыз. Бұл кітапты оқығандарыңызға ешқандай өкінбейтіндеріңізге күмәнім жоқ.